Армағайын, еліміздің бастарнасын тікелей эфирінде таңғы жаңалықтар студияда Бірлік Берікұлы. Экология, геология және табиғи ресурстар министрі Мағзом Мырзағалиев президенттің тапсырмасы бойынша Шучинск-Бурабай курорттық аймағындағы ағаш кесілген жерге мамандар жіберіп, тексеру жүргізілуде. Бұл туралы министр өзінің твиттердегі парақшасында жазды. Бұл жайсыз оқиғаны тексеру барысын бақылауда ұстаймыз. Министрлік заңсыз ағаш кесу бойынша жауапкершілікті қатаңдатуды жоспарлап отыр деп жазды ведомство басшысы. Естеріңізге сала кетейік, кеше президент Қасым Жомарт Тоқаевтың үкіметке Шучинск-Бурабай курорттық аймағындағы ағаштарды кесу дерегі бойынша шұғыл шаралар қабылдау туралы тапсырма берген болатын. Метеорологтар Нұр-Сұлтан мен Алматы қалаларында және бірнеше облыстарда дауылды ескерту жариялап отыр. Алдағы үш күн бойы Шығыс Қазақстан мен Алматы облысында қатты жаңбырдың салдарынан таудағы өзендердің деңгейі көтеріліп, сел жүруі ықтимал. Ал ел астанасында бүгін найзағай ойнап, желдің жылдамдығы секундына 20 метрге дейін жетеді. Бұршақ жаууы да мүмкін. Солтүстік Қазақстан мен Қостанай облысында бүгін қатты жаңбыр жауса, ертең найзағай ойнап, дауылды жел тұрып, бұршақ жаууы ықтимал. Маңғыстау облысында жыл басынан бері заңсыз жұмыс жасаған 25 ойын залы жабылды. Аймақтық экономикалық тергеу департаментінің қызметкерлері полицейлермен бірге жүргізген рейд барысында 2000-нан астам ойын автоматтарын тәркіледі. Бұдан бөлік жасырын казино кассаларында болған 4 миллион теңгеге жуық қаржы мемлекет пайдасына өндірілді. Құмар ойындарды ұйымдастырған тұлғаларға қатысты 20 қылмыстық іс қозғалып, сотқа жолданып отыр. Қазір облыс бойынша бас аяғы 25 букмекерлік кеңсе тіркеуде тұр. Олардың үшеуі Ақтау мен Мұнайлы ауданында, қалғаны Жаңаөзенде орналасқан. Маңғыстау облысы бойынша экономикалық тергеу департаментімен 2019 жылдың шілде айынан бастап заңсыз ойын бизнесінің жолын кесу бойынша бізде бірге жоспар бар. Біздер 25 букмекерлік кеңсесін жаптық. Ақтау қаласы бойынша 13-і, және де Мұнайлы ауданы бойынша 2 ойын залы жабылды. Жаңаөзен қаласы бойынша 10 букмекерлік кеңсе жабылды. Жақан жаңалықтары. Соңғы бір айда Үндістанда нөсер жауын салдарынан 270 адам қаза тапқан. Табиғат апатынан оңтүстіктегі Керала, Карнатака, Махараштара және Гуджарт штаттары қатты зардап шеккен. Бұл аймақтарда жергілікті тұрғындардың ондаған үйлері қирап, жолдар бұзылған. Жаңбырдың суы егін мәдениетінің мыңдаған гектарын шайып кетті. 4 штат тұрғындары эвакуацияланып арнайы лагерлерге жайғастырылды. Оларға тиісті көмек көрсетіліп жатыр. Синоптиктердің айтуынша, нөсер жауын тек келесі аптада тоқтауы мүмкін. Ал Гонконгта полиция мен ереуілшілер арасындағы қақтығыс салдарынан 2 күн бойы жұмысы тұралап қалған әуежай қайта қызмет көрсете бастады. Айта кетсек, алдыңғы күндері әуежай басшылығы жүздеген рейсті кейінге шегерген еді. Естеріңізде болса, жуырда ереуілшілер әуежай ғимаратына басып кірмек болғанда, тәртіп сақшылары наразы топқа көз жасаурататын газ қолданған болатын. Сөйтіп 5 адам қамауға алынды. Ал оқиғадан жарақат алған 2 адам ауруханаға жеткізілді. Ақпарат құралдарының хабарлауынша, зардап шеккендердің бірі қытайлық тыңшы ретінде күдікке ілінгендіктен ереуілшілерден жапа шегіпті. Жалпы тұрғындардың жаппа ереуілге шығуына азаматтарды экстрадициялау туралы заңы түрткі болды. Енді жергілікті халық үкіметтің бұл заңнан түбегелі бас тартуын талап етіп отыр. Ал Австралияның Квинсленд штатында полицейлер 800 келіге жуық метамфетамин ұнтағын тәркіледі. Жергілікті ақпарат көздерінің мәліметінше, тәртіп сақшылары ірі көлемдегі есірткіні Брисбен қаласы маңынан тапқан. Алдын ала есеп бойынша оның құны нарықта 600 миллион ақш долларынан асады. Қазір осы іске байланысты Біріккен Корольдіктің 2 азаматы ұсталып, оларға заңсыз есірткі тасымалмен айналысты деген айып тағылып отыр. Оңтүстік Корея, Аустралия, Германия және Қытай парниктік газдар шығарындыларын азайту бойынша жоспарларымен бөлісті. Сеулде Париж климаттық келісімін орындау бойынша конференция өтті. Неміс ғылыми зерттеу институтының директоры Анке Херальдтің айтуынша, Германия парниктік газдар шығарындыларын 2050 жылға дейін 1990 жылмен салыстырғанда 80-95% азайтады. Неміс сарапшысы бұл үшін көмірді пайдаланудан кезең-кезеңмен бас тартып, ауыл және орман шаруашылығында қажетті шараларды қабылдау қажет екенін атап өтті. Ел жаңалықтары.
Ал Қазақстан әлі де болса көмірден бас тартуға әзір емес. Өскемендегі екі бірдей қоймадан әлеуметтік бағадағы көмір шілденің басынан беріліп жатыр. Бұл аймақтағы кен орнымен жасалған 40 мың тонна қатты отын алу туралы меморандум шеңберінде жүзеге асырылды. Отынның бір тоннасы 8750 теңгеден сатылуда. Оны ауылға дейін жеткізу ақысы да әдеттегіден төмен 3-6 мың теңге шамасында. Әзірге жеке сектор тұрғындары тарапынан 2,5 мың өтініш түсіп, оның 2 мыңға жуығы отын алып үлгерген. Бұл санатқа арналған 30 мың тонна көмір тағы бар дейді мамандар. Сондықтан олар күзгі қарбаластың алдын алу үшін тұрғындарды отынмен ертерек қамдануға шақырады. Әзірге қатты қарбалас байқалмайды. Биыл жұмыс бұл жұмыс жүйелендіре түсті. Бүгінгі таңда халықтың арасында көмірді ертерек күн салқындағанға дейін алу туралы ақпаратты түсіндіру жұмыстары жүргізілуде. Бұл мақсатымыз күзде ажиотажға жол бермеу. Атырау облыстық тарихи өлкетану музейінде халқымыздың көне замандардан келе жатқан тері және ағаштан жасалған ыдыс аяқтары алғаш рет арнайы топтамада көрермен назарына ұсынылды. Мұнда бас табақ, саба, кесеғап, қымыз немесе шұбат құюға арналған торсықтың түр-түрі бар. Етке, сүтке, өзге де тағамдар үшін жасалатын ыдыс аяқтар жай ғана қолөнер бұйым емес. Бұл көшпенді халқымыздың ежелден келе жатқан тұрмыс тіршілігі. Жастарды өткенімізбен, тарихымызбен таныстыру мақсатындағы көрме алдағы бір ай бойы көпшілікке көрсетіледі. Бұл экспозиция халқымыздың ұлттық салт-дәстүрлерін, қолөнер бұйымдарын халыққа насихаттау мақсатында, және де ағаштан түйін түйген шеберлердің ұлттық қолөнер бұйымдарын, ұлттық салт-дәстүрімізді, әдет-ғұрпымызды кеңінен насихаттау мақсатында музей көрермендеріне ұсынылып отыр. Жамбыл облысында жаңа оқу жылына қажетті 1 300 данадан астам оқулықтың 92% баспалардан жеткізілді. Қазір кітаптар жергілікті мектептерге үлестіріліп жатыр. Бүгінде өңірдегі білім ошақтары 65% қамтылды. Қалған бөлігі кезекке сай 15 тамызға дейін аудан ауылдарға жөнелтіледі. Биыл елімізде 4-ші, 9-ші және 10-ші сынып оқушылары жаңартылған білім беру мазмұнына көшеді. Демек, жаңа оқулықпен білім алады. Биылдан бастап барлық кітаптардың электронды нұсқасы Білім және ғылым министрлігінің ресми сайтында жарияланады. Бұл оқулықтың қолжетімділігін арттыра түседі дейді мамандар. Бірінші 42-ке дейін осы оқулықтардың барлығының электрондық нұсқасы орнатылады. Оқушылар, ата-аналардың барлығы мүмкіншілік қолжетімді болады. Жүктеп алуларына, планшеттеріне жүктеп алып, осы оқулықтарды пайдалана алады. Бұл жеңіл портфель акциясы аясында. Тегін жүктеріледі. Қазақстандық Айдос Ербосынұлы кәсіпқой рингтегі кезекті кездесуін жеңіспен аяқтап, чемпиондық белдіктерін қорғап қалды. Бокс кеші Австралия астанасында өтті. Жерлесіміз жергілікті Рокки Джерчикпен жұдырықтасты. Аустралиялық былғары қолғап шебері 18 жекпе-жекке қатысып, бәрінде жеңіспен аяқтаған. Соған қарамастан Айдос айқын басымдық танытты. 10 раундқа созылған кездесуде төрешілер шешімімен қазақстандық боксшы жеңімпаз атанды. Осылайша ол WBO Global, WBA International және WBC Asia чемпиондық белдіктерін қорғап қалды. Рингте жаңағындай асықпайтын, ойланып жұмыс жасайтын боксшы екен. Сондықтан былайша айтқанда шахматный партия болды. Аллаға шүкір, енді дайындығымыздың арқасында, бапкеріміздің айтқанын тыңдағанымыздың арқасында Аллаға шүкір жеңіске жеттік. Енді алдағы уақытта үлкен жеңістермен елімді қуанта беремін. Дәл осы бокс кеші аясында тағы бір қазақстандық былғары қолғап шебері өнер көрсетті. Бүгінге дейін бірде бір жеңіліс көрмеген Нұрсұлтан Жаңабаев жергілікті Стив Гагомен жолыққан. Бұл жекпе-жекте 10 раундқа созылып, жерлесіміз төрешілер шешімімен жеңіске жетті. Осылайша Нұрсұлтан WBA Intercontinental белдігін қорғап шықты. Бұған қоса тағы қос тұжырым бойынша чемпиондық белдіктерді иемденді. Аллаға шүкір жеңіске жеттік. Австралия еліне келіп, өзіміздің Қазақстанның боксын көрсеттік деп айтсақ болады. Енді Құдай қаласа бұдан ары еңбек етеміз, Құдай қаласа әлі де шынығамыз, әлі де еңбек ететін тұстарымыз көп. Таңғы жаңалықтарымыз осымен тәмәм. Жаңалықтар легін арнамыздың сайтынан да көре аласыздар. Енді ауа райы болжаммен таныс болыңыздар. Жүздескенше.